Сәлем, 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 достар. Бүгінгі біздің ойынымыз «Дәмін тап» деп аталады. Айкөркем мен Балаусаны қатыстырып жатырмыз. Балауса бізде дәмін табады. Көркем көмектеседі ішкізіп. Иә? Балауса, дайынсың ба? Иә. Ал, бастаймыз. Келіп отырмын вообще. Көркем, біреуін бер. Ал. Бармысың ба? Неге ұқсайды дәмі? Дәмі андай ше, энергетикке ұқсайды. Энергетик? Иә. Не деп ойлайсың? Тигр ма? А? Тигр ма? Әлде Дейзи? Иә, дұрыс таптың. Энергетик. Сен бірден табады екенсің да сен, иә? Берейін ба? Түсі қандай оның? Тигр дегеннің. Қара и жасыл, сосын көк. Ал, келесі суымызды бер, Көркем. Дәм басқаша ғой. Пепси Не басқаша? ма? Не деп ойлайсың тағы да? Неге ұқсайды? Қазір аз сияқты. Ненің дәмі бар? Коланың дәміне салы ұқсайды и фантаның, сосын пепсидің дәміне ұқсайды. Немене, бәрін араластырып тастадың ғой сен? Солардың дәмі. Алманың дәмі шығып тұр ма? Апельсиннің дәмі шығып тұр ма? Ненің дәмі шығып тұр? Алманың Банан дәміне ба? сәл ұқсайды. Қауын ба? Неге ұқсап тұр? Алманың дәміне сәл ұқсайды екен. Алманың? Иә. Ана, білмеймін, ондай. Я су іше беріп аузың дәм сезбей қалды ма, не болды? Білмеймін, негізі басқаша не келеді аузыма. Таппадың ба сонымен? Не деп ойлайсың енді, точно соңғысы жауабың? Таңдасай. Кола ма? Соңғы жауабың ба? А? Тез айтса. Фанта ма? Фанта ұқсап тұр ма? Иә. Молодец, дұрыс таптың. Енді келесісін бер. Келесі. Екеуін тауып қойды уже. Молодец. Оған жоқ әлі, жолдас. Дәм басқаша ғой. Неге ұқсайды дәмі? Анардың дәміне ұқсап тұр. Ана ше, Анар ма? жеміс. Молодец, дұрыс таптың. Аты не енді оның? Пирамида ма? Әлде не ма? Золотая жезл ба? Иә, типа сол сияқты ғой. Иә, типа сол. Гранат қисық қой, в общем, иә. Дұрыс, дұрыс тапты. Келесісін бер енді. Негізі пирамида деп тұрған. Пирамида. Ва, қандай сорт? Дәм вообще басқаша ғой. Ештеңе. Өмірінде ішіп көрмегенсің. Іш көрмеген не? Күніге ішеді. Күнге. Күнара ішеді. Базарға барған сайын. Базарға барған сайын. Иә. Жақсы көреміз үйдегі бәріміз. А. Е, кола дейін десем ше, коланың дәміне вообще ұқсамайды. Басқаша бір сорт кола. Күнге- Ондай емес қой, бұның несі жоқ қой. Мама күнге кола ішіп жатқандай айтты ғой. Не, ішпей жүр ма, не кола? Анда санда ішеміз, ама кішкене көп ішеміз ғой. Көркем апасына екен. Көркем өзі айтып қойған ғой енді ше. Сен вообще әңгіме айтпашы, сен әңгіме айтсаң, бәрін айтып қоясың сен. Біз макси шайды көп ішеміз, дәмі күшті ғой макси чай. Иә. Бірақ дәмін ұмытып қалыппын. Нан. Бер. Ойбой. Өзіміз көп ішпейді бірақ. Ей, уже иісінен біттім. А, Айт. не ол иіс? Дейді ма? Иә, сол. Молодец, бірден тауып қойды. Шетінен бәрін тауып жатыр. Макс шайды ғана таппай Енді қалыппыз. мен ба? Енді келесісін бер. Көркем билемей тұра тұршы. Берші. Мама, мен мынаны бердім ба? Берген жоқсың. Ұмыттым ғой, не бергенін. Ойбай, газ, газ көп қой. Дастарханға тиіспе. Соңғысы. Айт. Соңғысы. Ненің дәміне ұқсайды? Сәл пепси или колаға ұқсайды. Сосын кола қатты ұқсайды екен. Колаға ма? Иә. Молодец, мә, мынау бәрін тауып келатыр ғой баласы сен. Бітті. Ішпеген суға маған жақта баласы. Иә. Біткен жоқ қой әлі? Бітті ғой, бәрін бітті ғой, бәрін ішіп бітті ғой. Мынау ше, мынаны бермедің ғой сен. Мынаны ма? Бердім. Мынау, мынаны қасындағы. Мынаны ма? Берген жоқсың ғой сен соны. Бердім. Не ол? Берген жоқсың ей. Мен білемін ғой мен. Берші маған. Бердім ба? Ойбай, дәмі қандай. Өзің ішіп білген жатсың ба? Жоқ. Бердім, өзі айтып. Дәм басқаша ғой. Не басқаша? Неге басқаша? Айтамыз, айтамыз. Ең соңғысы осы. Лимон сияқты, мята сияқты да. Жақындадың, жақындадың. Дәмді қой. Өзіңе. Күніге ішесің ғой, не бұл? Дәмін ұмытып қалдың ба, не қылдың? Мақтау ма? Иә. Иә. Бітті ма? Иә, бітті. Достар, енді Ал енді келесі кім? мен. Көркем ойнай ма? Иә. Өзім рахаттанып қалдым ғой. Әкел маған. Ал келесі ойыншымыз Мам, мен Көркем. Көркемнің көзін байлап берші. Мә. Артур, Көзім көрмейді, артық. отыр сен, қимылдамай отыр. Қатыра тұрмыз. Шыдамсыз ғой бұл, қимылдай береді бұл. Ойбай, жақсы. Көркем болмайды ғой. Аузын жаптың ғой. Ал. Аузын. Ал. Давай, бер. Берші осы. Ашайын ба аузымды? Ал ойын бастайды Көркем. Иә. Көркем қатысушы отыр бізде. Бере бер. Дәмі аусын. Көркем, аузын аш. Адам су берген бір сәл екен. Аузында ештеңе қалай еді? Қандай екен? Ненің дәміне ұқсайды? Не? Айтсай, қолың тартсай, не істеп отырсың? Клубника ұқсайды. Клубника? Не деп ойлайсың енді? Клубникадан басқа көп сусындар бар ғой. Бұл енді әңгіме айтады. Айтсай. Қандай су? Макси ұқсайды. Еще макси суық болады ғой бізде. Алтын иісі. Молодец. Ура! Күшті. Ал, келесің. Аузыңды аш. Сіз аузын ашсеңіз ғой. Ура, до конца ішті ғой мынау. Енді. Ал, айт. Ана ше, тура және де болса айтқан сияқты мята мен ана лимон. Лимон? Мгм, сол араласқанда кастраторымыз. Мұз бен лимон араласқанда сол. А, аты не енді оның? Мықты. О, туармыз. Дұрыс емес. Өзіміз шешеміз. Мамам? М? Шешуге болмайды. Не істейміз, мама, енді? Дұрыс емес, нахал қой. Тағы бір мүмкіндік. Жоқ, болды, бұл бітті. А, Максимнің қасына қоя берші. Е, тағы бір мүмкіндік беріңдер. Ой. Келесі. Фанта деп қойсын. Ұмытып қалдың ғой. Ой. Көркем. Аузыңды аш. А, бұл до конца ішеді. Мен Ал. алмасам до конца ішемін. Не деп ойлайсың? Бұл ана пар пар им. Атын жаттап алған ғой да тағы. Бұны жаңа бекер балауызға қатыстырдық қой, атын біразын жаттап алған сияқты. Иә. Енді дәмі неге ұқсап тұр енді оның? Пар Дәмі деген. анарға еще мен анарный сок деп ойлаймын. Деп ойлайсың ба? Молодец. Ура. Дұрыс. Біреуін Келесі. алып. До конца ішемін. До конца деген ау. Ал, Осы. айтсай ма? Дәм сезбеймін аузым. Не деп ойлайсың? Неге ұқсап? Дизель деп ойлаймын. Ой, иісінен ақ білесің ғой дизельді. Неден таптың ғой? Ішпей таптың ғой. Ал, келесі. Ойланып қойған. Қазір осының үстінде тұрған жазу табу керек тағы да. Оның атынан бөлек. До конца ішейін. До Ой, конца. түсіндім, түсіндім. Не екен? Кола ғой. Сосын тағы да не деп жазылып тұр? Ол келесі бере берші, бұда уақыт жоқ сияқты. Кока-кола. Бұда уақыт жоқ сияқты. Кока-кола. Бұл. Тағы да. Фанта. Бұл не екен? Дәм біртүрлі ғой. Не енді сол біртүрлі? Енді ненің дәміне ұқсайды? А? Сол ойланып қалдым. Не деп ойланып қалдың? Айтсай. Сол фанта деп ойлаймын. Фантаны таппадың. Таппадым. Иә. Енді келесі, соңғысы. Соңғы не қалды? Достар, мына екеуін таппады, короче. Екеуі орнын ауыстырып алды. Иә, екі затты таппады. Көркем күніге ішетін нәрсенің дәмін ауыстырып алған айтамын да. Тигр ғой. Бұның дәмі күшті ғой. Молодец. Дәм біртүрлі Болды, екен. шеше бер. Ұнамаған. Ең қатты ұнаған қайсы сусын? Макси чай. Макси чай ма? Саған ше? Маған ба? Маған мықты ұнады. Молодец. Енді келесі ойыншымыз біздің Ұлдана. Мен айтамын, мен беремін. Мен беремін. Мен беремін. Мама, мен беремін. Мен беремін. Байлап бер, көзін байлап бер. Ұлда екеуміз де береміз онда. Иә, ауыстырып ауыстырып береміз. Ұлдана, тез тез толып тастайды, қазір уақыт жоқ Ұлдана. Мен жартысын мен. Денеңді көтеріп отыр. Столға қолын қойып отырса. Ал енді бере бер шетіне. Кока-кола, Пепси, рекламасы детский беріңдерші балда береді. Жарқын жаққа келсе. Ей, ал келесі сусынды береміз. Аз осыдан бастайсың ба? Енді. Іш. Дәм сезбей қалсын дедім. Осының дәмі біртүрлі ғой. Неге ұқсайды мынау? Андай не қоямын? Қазір көп шығады екен. Қазір көп қой. Неге ұқсайды? Ана недім граната. Өлә. Екі зат таппады ғой. Сегізді Трубочканы қойып шығарып тастайсайшы, ана жаман төгіп отыр ғой. Мам, екі Келесісін бер. Екі зат тапты ғой керісінше. Таппады ғой, Макс шайды таппады. Мен нан ішкізді ғой айтпақшы. Иә. Келесі басқасын бер. Мен гранатаны. Қашан ауыз кеуіп кетеді, мал аузын ашып отыр. Ойбай, Кока-кола, Пепси рекламасы Мам, мен огурым бердім ба? Бұның газы көп екен. Неге ұқсайды дәмі? Кола десең. Кола. Өлә, ана дым білмейді оны. Мама, сіз бәрін тауыстырып Мен дедіңіз ба? Тез, тез беріңдерші. Бәрін тауыстырып. Үшеуін таппай қалды ма? Иә. Үш. Ұлдана деген ұтылып отыр ғой. Отама десең. Ұлан, саған сенім артып. Болды. Абайлап берсе. Тигр ма? Ұлдана. Қатты lan. Ұтылдым. Болды, Ұлдана уже неме, бәрін таппай жатыр ғой. Төртеуін таппады. Мына табатын шығар енді. Дизи, дизи, дизи. Дизи, дизи, дизи. Дизи. Маманың өмірінде сол кішкене жүрген адам ұқсап жүр, бәрін таппаған. Мұхита ма? Тормоз. Бер. Мам, жан көрген матаға беріп жүрді солар. Бұны таппасаң, енді ұят, Ұлдана. Дизи? Молодец. Бір зат болса тапты. Дұрыстап та, молодец. Ішілмей қалып жатыр ма, не болды? Граната. А, жоқ. Не мынау? Бұны таппайсың ба? Дұрыс қой, жаңа айттың ғой, дұрыс қой. Граната деп айтты ғой. Граната өзі қой. Екеуін Молодец. ағытты, төртеуін, бесеуін тұтады. Қай суын ұнатсаң, Ұлдана, көзің шеш, болды. Сен атын да білмейді екенсің ғой, иә? Қай ішкен суың ұнады? Екі су тапты ғой. Мына екі суды Екі ақ суды тапты. Мына екі суды тапты. Молодец. Қыздар, рахмет. Күшті ойнайды екенсіңдер. Ұлдана, сенікі дұрыс болмады. Онша таппадың, екі ақ суды таптың. Мына бес су тапты, екі су таппады. Ей, жоқ, Молодец. мына бес су таппады, мына екеуін тапты. Иә. Бәсе. Дұрыс. Жарайсыңдар. Күшті ойын болды, иә? Мама, кім көп тапты? Сол есеп кетті. Балауса көп тапты ма? Мен бәрін таптым ба? Иә, почти бәрін таптың өзің. Бәрін таптым, мама. Мама, тағы да челлендж бір. Сәл. Иә. Келесіде бұдан да күшті челлендждер түсіреміз. Келесіде жаңа- Біздің видеоларымызды қарап, лайк Лайк басуды, басып, подписка жасауды ұмытпаңыздар. Достар, сізге алдын ала рахмет. Всем пока. Всем пока. Сау болыңдар. Өзіміз түсеміз. Диктің гүлі журнақта. Диктің гүлі папасымен. Пока. Бәрін бәрін татамыз.